Нұр Отан партиясы Алматы қалалық филиалында 2015-2025 жылдардағы жемқорлықпен күрес бағдарламасының жобасы талқыланды. Талқылау нәтижесінде Алматы қаласы бойынша 70-ден астам түзетулер мен ұсыныстар келіп түскен. Бағдарламаны жасауға еліміздегі белгілі ғалымдар, қоғам қайраткерлері, сарапшылар, түрлі сала мамандар қатысқан. Бағдарламаны талқылау республика бойынша 8 шілдеден басталып, барлық аймақта қызу жүріп жатыр. Жоба бастауыш партия ұйымдарында аудандық филиалдардың саяси кеңестерінің отырысында талқыланып, 45 мың адамды қамтыған. Қазірдің өзінде орталық аппаратқа 400-ден астам ұсыныстар мен толықтырулар түскен.